Ал енді рет-ретмен. Қазақстан мен Өзбекстан алдағы 10 жылға арналған стратегиялық серіктестікті және одақтастықты дамыту бағдарламасын бекітті. Мұнда келісімге Өзбекстан президенті Шавкат Мирзиёевтің Қазақстанға жасаған мемлекеттік сапар аясында қол қойылды. Сондай-ақ екі ел сауда-экономикалық байланысты жаңа деңгейге көтеруге ниетті. Одан өзге де салаларға қатысты бірқатар келісімдер жасалды. Әріптесім Оңғар Алпысбайұлы тарқатады. Қазақстан мен Өзбекстан арасындағы байланыс тәуелсіздік алған соң әле шала 1992 жылы құрылған еді. Одан соң 1998 жылы екі ел мәңгілік достық туралы келісімге қол қойды. Ал бүгінгі Өзбек президентінің сапары екі ел арасындағы онсыз да бекем байланысты одан әрі тереңдете түсуге мүмкіндік береді. Президенттер қазір делегация мүшелерін бір-біріне таныстырып жатыр. Одан соң маңызды мәселелерді талқылау үшін шағын құрамдағы кездесуге кіреді. Мемлекет басшысы Өзбекстан президентіне ілтипат білдіре отырып, бұл сапар екі ел арасындағы ынтымақтастық пен одақтастықты дамытуға тың серпін беретінін айтты. Хотел бы отметить, что народ Казахстана... Қазақстан халқы сіздің бүгінгі сапарыңызға үлкен мән беріп отырғанын атап өткім келеді. Мұның өзі көп дүниеден хабар береді. Жалпы соңғы жылдары Қазақстан мен Өзбекстан арасындағы байланыстар жақсы жағына қарай түбегейлі өзгерді. Екі ел ынтымақтастығын нақты мазмұнмен толықтыруға бар күш-жігерімізді саламыз. Өзбекстан президенті көрсеткен сый-құрмет үшін Қасым-Жомарт Тоқаевқа алғыс айтып, Қазақстанға жасалған мемлекеттік сапарының маңызына тоқталды. Бұл сапар тарихи мәнге ие. Бүгінгі кездесуіміз екі халық арасындағы сан ғасырға жалғасқан достық және тату көршілік қатынастардың тінін нығайта түсіп, стратегиялық серіктестік пен одақтастық байланыстарды жаңа деңгейге көтереді. Одан соң президенттер қос елдің мемлекетаралық кеңесінің бірінші отырысына қатысты. Онда екі елдің сауда экономика, көлік транзит, су шаруашылығы және энергетика, мәдени гуманитарлық салалардағы ынтымақтастығын кеңейтудің басым бағыттарын талқылады. Былтыр одақтастық қатынастар туралы тарихи шартқа қол қойдық. Бүгін алдағы 10 жылға арналған стратегиялық әріптестікті және одақтастықты дамыту бағдарламасын бекітеміз. Осы маңызды қадамдар екі елдің байланысын дамытуға айрықша серпін береді деп сенеміз. 2023 жылы Қазақстан мен Өзбекстанның тауар айналымы 4 миллиард 400 миллион доллардан асқан. Оның 1,7 миллиарды ауыл шаруашылығы саласына тиесілі. Біз өзбек еліне негізінен бидай, ұн, күнбағыс майын, ет және өзге де азық түлік түрлерін экспорттаймыз. Ал жеміс жидек, көкөніс түрлерін керісінше бауырлас елден сатып алып отырмыз. Соңғы 5 жылдың ішінде біздің экспорт, импорт жағынан тауар айналымы негізінде 30%-ға өсті. Өздеріңізге мәлім 5 миллиард долларға жету керек, үлкен мақсат. Сол мақсат жету үшін нақты қандай шаралар жасау керек, 5 миллиардға жеткізу үшін соған қол қойдық. Бірнеше үлкен тауар айналым көтеретін жобалар бар. Яғни мақсат айқын, жоспар бар. Тек білек сыбана кірісу керек. Әсіресе ауыл шаруашылығы мен жеңіл өнеркәсіпке басымдық берілмек. Одан бөлек өңделген тауарлардың тағы 40 түрі бойынша экспорт жасауға мүмкіндік бар. Қасым-Жомарт Тоқаев көлік транзит артықшылықтарын барынша тиімді пайдалану маңызды екенін айтты. Бұған дейін қолға алынған жобалар жақсы нәтиже көрсете бастаған. Осы ағымдағы жылдың басында көктемде кездескенде нақты тапсырма қойған болатын. Мысалы, жүкті Қытайдан Өзбекстанға тасымалдау 10 күннен астам уақыт алатын еді. Тіпті 15-18 күнге дейін. Ал қазір Өзбекстан және Қазақстан арасындағы екі темір жолдың бірлескен жобасының нәтижесінде 5 күнде жүк тасымалдап жеткізіліп жатыр. Екі елдің бірлігі бекем, тату көрші әрі сенімді серіктес. Осындай деңгейдегі достыққа қол жеткізуге қосқан үлесі үшін Қасым-Жомарт Тоқаев Өзбекстан президентін ең жоғары мемлекеттік награда Алтын Қыран орденімен марапаттады. Өзбекстан Республикасының президенті Шавкат Мирамонович Мирзиёев Алтын Қыран орденімен наградталсын. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев. Қазір әлемнің алпауыт экономикалары Орталық Азия нарығына ерекше қызығушылық танытып отыр. Мұндай мүмкіндікті бірлесе пайдалана білсек, жемісі мол болмақ. Бүгінгі таңда Қазақстанда 1400-ге жуық Өзбекстан капиталының бизнесінің қатысуыменен бірлескен кәсіпорындар жұмыс істейді. Ал Өзбекстанда 1100-ден астам Қазақстанның капиталымен, Қазақстанның инвестициясымен шағын және орта бизнес жұмыс істейді.
Осы ынтымақтастықты әрі қарай тереңдете түсу үшін бүгін 15 түрлі келісімге қол қойылды. Қазір жалпы құны 3 миллиард доллардан асатын 70-ке жоқ жоба бар. Машина жасау, металлургия, автокөлік құрастыру, тұрмыстық техника өндіру, тоқыма өнеркәсібі, фармацевтика және басқа да бағыттағы жобалар табысты іске асырылып жатыр. Мұның бәрі екі елге 14 мыңнан астам жаңа жұмыс орнын ашуға мүмкіндік береді. Энергетика, коммуникация, ғарыштық технологиялар, цифраландыру сияқты салалардың әлеуеті мол. Келіссөздер қорытынсы бойынша сауда, өнеркәсіптік кооперация, энергетика, көлік, ауыл және су шаруашылығы мәдениет салаларындағы байланыстарды одан әрі кеңейту жөнінде нақты уағдаластықтарға қол жеткізілді. Біз өңіраралық байланыстарды жандандыру жөнінде келістік. Қазіргі аймақаралық ынтымақтастық форумын өңір басшыларының кеңесі ретінде қайта құрылымдау туралы бастама көтерілді. Таяу келешекте өздері тауар айналымын ұлғайтуды көздейтін кешенді бағдарлама қабылданады. Екі елдің де әлеуеті зор. Ақордадағы ресми шаралардан соң президенттер Астанадағы Әлішер Науаи ескерткішін салтанатты түрде ашты. Қасым Жомарт Тоқаев Әлішер Науаидың тарихта талантты мемлекет қайраткері, ғылым мен өнердің қолдаушысы ретінде қалғанын атап өтті. Біз қазақ әдебиетінің әлеммен байланысы, соның ішінде түркі дүниесімен байланысы деген сұрақ туған кезде біз әрқашанда Әлішер Науаиді алға шығарамыз. Бұл біздің де қазір аудармасы арқылы біздің де әдебиетімізді байытқан тұлға. Әлішер Науаи тілдің тазалығы туралы ойлармен біздің де тіліміздің тазалығы туралы бізге де ой тастаған тұлға. Яғни Әлішер Науаи тұтас түркі халқына ортақ ұлы ақын, ойшыл, кемеңгер. Оның қалдырған әрбір ойы өзінен кейінгі тұлғаларға азық бағдар болған. Ал бүгін Астана қаласында ашылып отырған ескерткіштің достық көшесі бойында орналасуы екі ел арасындағы достықтың, мәдени байланыстың одан әрі нығая түсетініне меңзейді. Оңғар Алпысбайұлы, Жанболат Қобдабай, Ботагөз Исланқызы, президент телерадио кешенінің көмегімен ұлттық арна.